Ассаламу алейкум, арқа жұрты эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Теміртау қаласының 2-1 телеарнасы жабылудың аза қалдында. Либо орнатса, басқа бір далаға орнатын, мынадай шатыр орнатқан тағы болмайды ғой. Жабылу керек ол телеканал. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев NRC компаниясымен жиналыс өткізді. Я знаю, коллеги, вы на местах очень хорошо помогаете. Вот на своем уровне регион это знают. Большое спасибо. Шахарымызда Нұр Отанның 15 жылдығына арналған партия қатарына қабылдау күні болып өтті. Теміртау қаласының 2-1 телеарнасы жабылудың аза қалдында. Телеарнаның мұнарасы көп қабатты тұрғын үйдің шатырында орналасқан. Оның үстіне олардың жұмыс орындары жекешелендірілмеген көрінеді. Ал ақпарат тарату орталығының басшылығы бұған қарамастан өз қызметтерін тоқтатар емес. Теміртау қаласындағы ТКТ мен 43-ші арналар 10 қабатты үйдегі 2 бөлмелі пәтерде. Ал хабар тарату мұнарасы сол үйдің шатырында орналасқан. Арнаның жұмысын тоқтатпақшы болған тұрғындар сотқа дейін шағымданып барған. Айтуларынша, олардың рұқсатынсыз қойылған антенналардың кесірінен адамдардың көбі сырқаттанып, берекесін қашырған. Телеканалдың жабылған дұрыс негізі, он шатырда тұрған антенна тағыды, балаларға әсер етеді ғой. Негізі сот дұрыс шешім қабылдаған, жабылған дұрыс қой негізі. Басқа не айтам енді? Либо орнатса, басқа бір далаға орнатын, мынадай шатыр орнатқан тағы болмайды ғой. Жабылу керек ол телеканал. Үйдің төбесінде тұрған енді теріс бір жағынан. Ол адамдарға да мысалы денсаулығына зиян болуы мүмкін, бірақ білмеймін мен енді. Енді олар арнайы тұратын жерлері болу керек деген сияқты. Үйдің төбесінде тұру ол мен ойымша теріс деп ойлаймын. Қалалық сот тұрғындарды қаншама жылдан бері ақпаратпен қамтамасыз етіп келген екі арнаның жұмысын заңсыз деп танып, үкімде шығарған көрінеді. Құрылғылардың жұмысы былтырғы жылдың 90 айының 20-сында тоқтатылуы тиіседі. Десе де, бұған естімеген сынай танытқан мекеме басшылығы бүгінде арнамыз жабылмайды дегеннен таймайды. Тіпті бұл жалған ақпарат таратқандарды сотқа береміз деп отыр олар. Пишет всего один человек. Жоқ, біздің арна жабылмайды. Бізге шынымен де 10 қабатты тұрғын үйдегі 29-шы пәтерді босату керек деген. Оған уақыт керек, бірақ біздің арнамыз жабылмайды. Бұл жайлы Қарағандының бір газетінде мақалада шыққан болатын. Онда жазылғаным барлығы өтірік. Бұл ақпаратты таратып жатқан адам маған таныс. Теміртау қаласындағы 3 телеарнаның 2-і жабыла ма? Әлі белгісіз. Алайда 10-ға жуық қызметкері бар ақпарат тарату орталығының басшылығы арнаның қызметін тоқтатпауға қолымыздан келгенінің барлығын жасаймыз деп сендірді. Талғат Қалиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ерін Жомарт, 1-ші қараған телеарнасы. Облыс әкімі Бауыржан Әбдішев NRC компаниясы ұйымдарының қызметке байланысты сұрақтары бойынша жұмыс жиналысын өткізді. Тақырыптың негізгі түйіні өткен жылдың есебі мен ағымдағы жылға жоспар. Қызметкерлердің жалақысымен бірлесіп жұмыс жасау шаралары болған еді. Келісілген шақырылым бойынша жиналысқа облыс әкімінің орынбасары Әнуар Ахметжанов пен NRC компаниясының Қазақстандағы жетекшісі Алдияр Қастаев қатысты. Ірі өнеркәсіп иелері есеп барысында жұмыс уақытындағы олқылықтар кесірінен дүниеден озатындарға да тоқталып өтті. Бұл жиыннан төтенше жағдайлар департаменті де назардан тыс қалған жоқ. Вопросы, тем более по данным повторяю предприятиям, у нас есть четко отработанная схема, есть планы технического приложения, планы развития горных работ ведутся в планом порядке. Зачем лично, как говорится, заходить и создавать какие-то проблемы, думаю, нет смысла. Бейнебайланыс жүйесі бойынша облыс әкімімен Қаражал, Атасу, Киев өңірлерінің әкімдері тікелей сұхбатта болды. Өнеркәсіп иелері жұмыскерлердің орташа жалақылары жөнінде ақпаратты ашық түрде жариялады. Сәуір айынан бастап қызметкерлердің еңбекақысы өсетіндігін де баса айтты. Барлық өнеркәсіп иелеріне алдағы уақыттағы еңбектеріне сәттілік тілеген облыс басшысы атқарған қызметтеріне алғыс білдірді. Я знаю, коллеги, вы на местах очень хорошо помогаете. На своем уровне регион это знают. Большое спасибо. Эту работу, я надеюсь, вы вместе все продолжите. На носу у нас, мы вроде неплохо проходим отопительный сезон, у нас паводковый период надвигается. Я знаю, есть понимание взаимодействия на местах, и эти вопросы я знаю. Мирамгүл Салқынбаева, Мақсат Бисенаев, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, көгілдір экраннан алыстамаңыздар.
Ағыз кириялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Никотин қазіргі уақытта адамзаттың жауына айналды. Жастарда осы бір тәуелділіктен айырудың жолын іздеген жиын қаламыздағы нөмірі 39-шы мектепте өткізілген болатын. Оқушылардың сұрағына наркологиялық диспансердің мамандары жауап берді. Еліміздің барлық аймақтарында өткізіліп жатқан шарада білікті мамандар жоғарғы оқу орындары студенттермен, мектеп оқушыларымен кездесіп, шылымнан келетін қатерді түсіндірді. Никотиннің адам ағзасына тигізер зияны зор екені баршаға мәлім. Әсіресе балалар мен жасөспірімдерге қауіпті екені де белгілі. Бұл акцияға облыстық наркологиялық диспансердің бас мамандары, облыстық салауатты өмір салтын қалыптастыруының дәрігерлерінің көмегіменен оқушыларға есірткінің тек қана денсаулыққа мен сонымен қатар өсіп келе жатқан жас ұрпақтарымызға көптеген зияндарын әкеп, қоғамға, қоршаған ортаға, экологияға зияны туралы көптеген мағлұматтар берілді. Сонымен қатар бұл кездесуде алкогольді ішімдіктердің есірткі заттарының да зияндылығы жайлы аталып өтті. Жастар денсаулығын ойламай энергетикалық сусындар ішіп, оларға тәуелділігін арттырады. Дәрігер мамандар келіп, бізге әртүрлі мағлұматтар берді. Бұл негізі акция 25-28 ақпан аралығында өткен есірткісіз көше акциялары өтті. Сол туралы бізге әртүрлі бейне материалдар, әртүрлі лекциялар өткізілді. Жас ағза зиянды заттарды тез қабылдап, біраз уақыт өткен соң ауыр дертке шалдығады. Сондықтан да шара ұйымдастырушылары жастарға жаман қылықтардан аулақ болу ескертеді. Талғат Қалиұлы, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды одан әрі жалғастырамыз. Шаһарымызда Нұр Отанның 15 жылдығына арналған партия қатарына бірыңғай салтанатты қабылдау күні болып өтті. Бауыржан Әбдішевтің қатысуымен өткен жиында партия қатарына жаңа мүшелер қабылданды. Сонымен қатар шара аясында ардагерлерге құрмет грамоталары табысталды. Толығырақ тілшіміздің материалында. Жиынды ашқан партияның облыстық филиалының төрағасы Бауыржан Әбдішев осыдан 15 жыл бұрын Нұр Отан партиясы бүкіл қоғамды ел президенті Нұрсұлтан Назарбаевтың төңірегіне топтастырып, нақты істердің партиясына айналғандығын тілге тиек етті. Осындай ардагерлер саяси партияның қалыптасуына аянбай еңбек жасаған атап өткен Әбдішев 15 жылдық тарихының бастауында тұрған аға буын өкілдеріне құрмет көрсетті. Алқалы жиын аясында сөз сөйлеген Нұр Отан партиясы облыстық филиалының алғашқы басшыларының бірі Қасымбек Медиев, Бауыржан Әбдішевке елбасы Нұрсұлтан Назарбаевқа партия мүшелері арнайы жасаған алғашқы насихаттық плакатын тарту етті. Маған бергенесі, мұнау біздің ең бірінші штабтың Нұрсұлтан Әбдішевке арнап жасаған ең бірінші агитационный плакаты. Бұл үлкен біздің қоғамымыздағы жағдай деп ойлаймын. Нұр Отан партиясын құрудың өзі ол ойдан алына салынған жоқ. 99 жылы республикалық штаб құрылды. Президенттің Нұрсұлтан Әбішевті жақтаушылардың. Бұл күні жастар да жергілікті билік өкілдерінің назарынан тыс қалмады. Ел ертеңі жастар Нұр Отан партиясының қатарына қабылданды. Партияның жаңа мүшесі атанған Нұрсұлтан Қадыров биылғы жылға оларға жүктелген міндеттерді бұлжытпай орындауды да атап өтті. Және де осы бізге биылғы неге стратегия 2050-ге байланысты бізге жастарға не қойды, мақсат қойды, біздің жастардың қолында деп осы. Сондықтан да біз осы халықтың адамы болып, осы халыққа еңбек етуімізге өте қуаныштымын. Ары қарай да жұмыс істеймін деп ойлаймыз. Жастардың барлығын осы Нұр Отан партиясына шақырамын мен. Осыдан кейін партия қатарына қабылданған жаңа мүшелеріне партиялық билеттер тапсырылып, ардагерлер мен белсенді мүшелері құрмет грамоталарымен, алғыс хаттармен марапатталды. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Қарағанды технопаркінде кәсіпкерлікті дамыту бойынша алқалы жиын болып өтті. Елбасының тапсырмасы бойынша шағын және орта бизнесті тексеруге мораторий жарияланды. Аталмыш шара ағымдағы жылдың сәуірінен бастап, келесі жылдың қаңтарына дейін белгіленген. Шағын және орта бизнес еліміздің экономикалық дамуының кепілі болғандықтан тексеруге мораторий жарияланды. Оның жүзеге асуын прокуратура өзінің бақылауына алып, қанша заң бұзушылықтары болса да кәсіпкерлік палатасына жіберіледі. Кәсіпкерлікте биылғы жылы 140 құжат электронды түрде ғана тексеріледі. Сонымен қатар жерді ретсіз пайдалану жойылып, жер телімдерін сату 50%-ға қысқарады. Тарапынан бизнеске қатысты тексерістер туралы ақпарат Бас прокуратура ұлттық кәсіпкерлер палатасына ұсынып отырылғанда атап өтті елбасы. Бұл кәсіпкерлер палатасы мен кәсіпкерлер арасында өзара сенім орнатуға жол ашады. Елімізде өнім өндіру жолға қойылып, кластерлік жобалар қарқынды жүзеге аспақ. Қарағанды облысында кластерлікпен айналысатын ArcelorMittal Steel корпорациясы және машина құрылыс саласы белгіленген. Оның ішінде Тауге металлургиялық кешенін дамыту қажет. Машина құрылыс өндірісін өркендетуге биыл 3 триллион теңге бөлінбек. Ал оның 600 миллион теңгесі осы Тауге металлургиялық кешеніне арналған. Жалпы машина құрылыс өндірісінің 6 бөлімі бар дейді Қарағанды машина құрылыс консорциумы директоры Болат Кенжин. 6. Ни вправо, ни влево. Это как было нефтегаз, наше ГМК, сельское хозяйство, автомобильное, сельхоз и последнее приборостроение. Кәсіпкерлікті дамыту үшін заң аясында қорғалады. Өткен жылдары төтенше жағдайлар, салық, санитарлық эпидемиялық орталықтары және тағы басқа органдар ретсіз тексере беретін болса, олардың бәріне енді тосқауыл қойылады. Жаңабек Нарыф, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қазақстанның және КСРО-ның халық әртісі, экран шебері атанған актер әрі драматург Шәкен Аймановтың туғанына 100 жыл. Ұлттық кино өнеріміздің хас шеберіне айналған халқымыздың мақтан тұтар тұлғасына деген құрмет Саржайлау кинотеатрында өтті. Саржайлау кинотеатрында ағымдағы айдың 24-і мен 28 аралығында Шәкен Аймановтың 100 жылдығына арналған кино апталығы өткізілді. Республикалық айтыстардың жеңімпаздары Дидар Қамиев, Мақсат Аханов, Тілеген Әділовтер актерға деген арнауларын қара өлеңмен жаудырып жатты. Осы апталықтың өткізілуіне арқау болған Рымбала Омарбекова. Осы биылғы жыл бір ерекше өнер, мәдениет, кино саласында ерекше жыл болып отыр. Оның ерекшелігі әрине осы ерекше тұлғаны бәріміздің қазақ халқының мақтан ететін үлкен бір осы тұлғасы ол Шәкен Аймановтың 100 жылдығы. Міне осы айдың басында Алматыда үлкен шаралар басталды. Өзіміздің Қазақфильм студияның бастамасымен тамаша кездесулер өтті. Шәкен Аймановтың тамаша фильмдері қайтадан жарыққа шығарылып халыққа паш етіп жатыр. Енді сол Шәкен Аймановтың 100 жылдығы аясында бізге Қарағандыда осы кино апталығы өткізіп жатырмыз. Ұлы тұлғамыздың кино әлеміндегі орны мен қалдырған ізі әрине мәңгілік. Жыр алыбы Жамбылды сомдаған актерді көзбен көргендердің бірі Кеңес Жұмабеков ағамызда Шәкен жайлы өз айтары бар. Шәкен Аймановтың ең мынау қазақ тарихындағы орны ерекше. Бұл шынында да ең бірінші ат деген кезде театрдан басталды. Сонда театрдағы мысалы бүгінгі күнге дейін мынау театр тарихын айтқан кезде Шәкен Аймановтың ең белестірілген бірі Ақан сері. Ақан сері ақтықты тағы. Ғалым аз айтады ғой. Ғабаңның өзі таңғалады ғой. Таңғалады. Әлі күнгі одан кейін қаншама ақандарды көрді. Соңғы бір өзім ақандарын көрген кезде шырнай Шәкеннің ойыны деп үлкен бір ләззатпенен айтады. Алдар көседен бастау алған кино апталық атаманның ақыры фильммен аяқталды. Актерға арнау арнаған ақындарымызды Кеңес Жұмабеков алғыс хаттармен марапаттады. Мейрамгүл Салқынбаева, Мақсат Бесенаев, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Осы ағамыздың мерейтойын ардақтап, осы тойын тойлап, осы бүгінгі сіздермен кездесуге келіп отырған бұл Қарағанды облысының беткісті ақындары ғана емес, қазақ елінің, қазақ халқының айсындарындағы ірі тамаша дарабоз құлагерлеріне шын жүректен рахмет айтып, алғысқан. Сонымен бірге мінекей Әмина Өмірзақовты тамаша кітап шыққан.
Облыстық дәстүрлі эрудит олимпиадасы мектеп оқушылары арасында 15-ші рет өткізіліп отыр. Олимпиаданы ұйымдастырушы Қарағанда Болашақ университеті мен облыстық білім басқармасы. Былтырдан баста бұл шара республикалық деңгейге көтеріліп, көрші облыстардан да оқушылар қатысуда. Үстіміздегі жылы олимпиадаға мыңға жуық мектеп оқушылары қатысты. Шараның мақсаты мектеп жасындағы балаларға ғылыми білімді насихаттау, қабілеті жоғары түлектерді анықтау және өздеріне қажетті мамандық таңдауына мүмкіндік жасау. Білім сайысы ұлттық бірыңғай тестілеуде келетін пәндер аралығында ұйымдастырылды. Біз биылғы жаңа ОБТ пәндерінің бұрын 7 пәнінен өткізетін болсақ, қазір 10 пәнінен өткізіп, солардың жаңа жеңімпаздарын анықтап, оларға өздерінің мамандықтарын, қай жерге баратындықтарын айтып беруге тырысамыз. Оқушылардың білім сайысы Болашақ университетінің ғимаратында жалғасты. Қатысушылардың ішінде 216 үздік оқушыға жүлде тағайындалған. Егер қатысушылардың барлығына Болашақ университетіне түсетін болса, 5% жеңілдік беріледі дейді ұйымдастырушылар. Из них первый грант. Болашақ жоғарғы оқу орнынан бірінші орынға грант, екінші орын оқу ақысының 50%, үшінші орынға 25%, төртінші-бесінші орындарда алғандар 20% төлейді. Бұл жеңілдіктер тек біздің университетке түсетін болса ғана беріледі. Ерудит олимпиадасының мерейтойына орай салтанатты жиын Шалқыма концерт залында өткізілді. Жылдағы сайысты ұйымдастыруға атсалысып жүрген ұстаздар қауымына бағалы сыйлықтар мен дипломдар тапсырылды. Жаңабек Нарыф, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қараған телеарнасы. Қасиетті жұма күні редакцияға келіп түскен жаңалықтар рет осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалдырмақтаңыз. Өзіңізбен қоштасамын, амандықтар жүзіскенше.